Қайырлы кеш, тікелей эфирде ақпараттық сараптамалық жаңа уақыт бағдарламасы. Сіздермен әдеттегідей Бақыт Шойынбек және сурда аудармашы Жансұлу Ерланқызым. Бірер сағаттан соң президент Біріккен Ұлттар Ұйымының мінберінен сөйлейді. Бүгін Нью-Йорктен тікелей трансляция. Президент Қасым Жомарт Тоқаев бас ассамблеяның 77-ші сессиясында пікірталасқа қатысады. Астана уақытымен 21:45 минутта Жібек жолы ор телеарнасынан Телеарнасын жіберіп алмаңыздар, трансляцияны арнамыздың ресми сайтынан да көре аласыздар. Дәл қазір бізбен әріптесім Тілеген Аханұлы Нью-Йорктен тікелей байланысқа қосылады. Тілеген, бас ассамблеяның 77-ші сессиясына бұл жолы қандай ғаламдық мәселелер арқау болмақ? Қайырлы күн Бақыт, дәл қазір өздеріңіз көріп отырған Біріккен Ұлттар Ұйымы бас ассамблеясының ғимаратына жалпы дебаттар өтіп жатыр. Келелі кеңес ашқан бас ассамблеяның биылғы 77-ші сессиясының төрағасы болып сайланған венгриялық дипломат Чаба Керечиден кейін Біріккен Ұлттар Ұйымының бас хатшысы Антонио Гутерреш сөз алды. Одан кейін мемлекет басшыларының баяндамалары басталды. Қазірге дейін Бразилия, Чили, Иордания, Колумбия секілді бірнеше елдің жетекшілері мәлімдеме жасады. Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев Нью-Йорк уақыты бойынша шамамен 11:45-те ассамблеяның бас мінберінен сөз сөйледі. Мемлекет басшысынан соң Парагвай, Корея, Катар, Өзбекстан, Швейцария, Словакия, Франция елдерінің басшылары сөз алады. Жиын ережесі бойынша баяндама жасаушыларға 15 минут уақыты беріледі. Ал түстен кейін президент азық-түлік қауіпсіздігі жөніндегі жаһандық саммитке қатысады деп жоспарланған. Бұдан бөлек Біріккен Ұлттар Ұйымы бас хатшысымен, Еуропалық одақ басшылығымен және бірқатар мемлекет басшыларымен кездесулер жоспарланған. Осылайша президенттер мен премьер-министрлер қатысатын ең жоғарғы деңгейдегі іс-шаралар басталып кетті. Тараптар дүние жұртын алаңдатқан өзекті проблемаларды талқыға салып, оның шешілуіне себеп болар құжаттар қабылдайды. Жалпы биылғы сессияда қаралатын өзекті мәселе аз емес, жаһандық экономикалық дағдарыс, соның ішінде бағаның өсуі, сатып алу қабілетінің төмендеуі, азық-түлік тапшылығы мен тауар жеткізу тізбегінің бұзылуы, сондай-ақ миллиондардың өмірін жалмаған пандемия мен жаңадан қарқын алып тарала бастаған маймыл шешегінің алдын алу негізгі талқыға арқау болмақ. Жақсы. Тілеген, қауіпсіздік шаралары қалай сақталған? Соған тоқталсаңыз. Әрине, қазір Біріккен Ұлттар Ұйымы штаб-пәтері орналасқан жерде қауіпсіздік шаралары ерекше күшейтіліп отыр. Қадам сайын тәртіп сақшылары тікұшақтарда сәт сайын ұшып, әуеден бақылауды күшейткен. Оған себеп те жоқ емес, ұйымға мүше 193 елдің көбінің басшылары бас ассамблеяның осы жолғы сессиясына қатыспақ. Өйткені биыл ковидтік шаралар жеңілдетіліп, президенттер өткен жылдардағыдай онлайн емес ұйымның мінберінде тұрып сөз сөйлеуге ниет білдірген. Сондықтан мұндағы қауіпсіздік шаралары жоғары деңгейде ұйымдастырылып, ұдайы бақылауға алынған. Әзірге мендегі бар ақпарат осы. Студия. Жақсы, рахмет Тілеген. Көп ұзамай Қазақстанда да Microsoft компаниясының IT зертханасы ашылады. Президенттің Нью-Йоркке жасаған сапары барысында америкалық бизнес капитандар Қазақстандағы осындай ұзын саны 8 жобаға қаржы құюға уәде берді. Бұл нысандар іске қосылса, 3,5 мыңдай қазақстандық жұмыспен қамтамасыз етіледі. Жалпы алпауыт елдің кәсіпкерлері отандық агроөнеркәсіп пен тау-кен өндірісінде инвестициялауға мүдделі. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың Нью-Йоркке жасаған жұмыс сапары барысында тараптар бірқатар ауқымды жобаларды бірлесе жүзеге асыруға уағдаласты. Әріптесім Шынар Досанова екеуара келісімшарттардың негізгілеріне үңіліп көрді. Нью-Йорк сапарының алғашқы күні президент кешкі асты америкалық бизнес серкелерімен бірге отырып ішті. Іскерлік кездесудің мұндай түрі жақынырақ танысуға мүмкіндік береді. Кез келген мәселені мамыражай отырып талқылауға да жақсы. Басқосуда ақштың сауда палатасы ұйымдастырды. Тоқаевпен кездесуге есімдері Forbes-тан түспейтін кіл мықтылар түгел келді. Арасында Netflix, Amazon, Pfizer секілді алпауыттар бар. Мұндай қалталылар қаржысын кез келген елге құя бермейді, күй таңдайды, қолайлы ортаны іздейді. Сондықтан президент оларға алдымен елдің экономикалық әлеуеті жайлы айтып берді. Инвестициялық атмосфераны жақсарту үшін атқарылған шаруадан хабардар етті. Менің командамның инвестиция тартудағы тәжірибесі мол. Бұл компанияларыңызға аймақтың ең жылдам дамып келе жатқан экономикаларының бірінде бизнес жүргізуді жеңілдетеді. Бүгінгі кездесу сауда экономикалық және инвестициялық ынтымақтастықты ілгерілетуде, сондай-ақ Қазақстан мен ақш арасындағы стратегиялық серіктестікті одан әрі нығайтуда нақты қадам болады деп сенемін.
Ақш Қазақстанға инвестиция салып отырған ең ірі 3 елдің бірі. Біздің экономикамызға құйған қаржысы 50 миллиард долларға жетіп қалды. Президенттің осы сапарынан соң америкалық кәсіпкерлер тағы 320 миллиард теңгенің жобасын қаржыландыруға уәде берді. Қазір Қазақстан инвестиция тұрғысынан бәсекеге қабілетті ел. Мен Астана халықаралық қаржы орталығының ашылуында болдым. Бұл орталық таяу жылдары аймақтық және жаһандық қаржы орталығына айналары сөзсіз. Біз Қазақстанның әлемдік экономикадағы рөліне айтарлықтай үлес қосамыз. Жаһандағы цифрлық өнеркәсіптің General Electric дейтін көшбасшысы бар. Ақштың ең ірі мультиұлттық компаниясы, негізгі кеңсесі осы Нью-Йоркте. Медициналық жабдықтардан бастап ядролық оқтұмсыққа дейін шығарады. Сол компания президент сапары аясында компьютерлік томография мен УЗИ аппараттарын шығаруға қатысты меморандумға қол қойды. Ал Pfizer-мен бірігіп пневмококқа қарсы вакцина әзірлейтін болдық. Энергетика, ауыл шаруашылығы, көлік логистика және жаңартылатын энергия көздері салаларында да бірлескен инвестициялық жобаларды іске асыруға мүмкіндігіміз бар. Қазақстан мұнай-газ тасымалдау бойынша да зор әлеуетке ие. Әлемде өндірілетін уранның 45% біздің елге тиесілі. Атом электр станцияларына қажетті уран ұнтақтарын, жанармай таблеткаларын жеткізуші еліміз. Бұдан бөлек титанмен де әйгіліміз. Бұл қиырда жүрген қазақ жастарының басын қосқан Digital Nomads қауымдастығы. Оған әлемнің түкпір-түкпірінде алпауыт компанияларда жұмыс істеп жүрген қазақстандық IT мамандар мүше. Құрамында 400-ден аса талантты жас бар. 18-ші жылы Сан-Францискоға келіп, біраз стартап компанияларда жұмыс істедім. Қазіргі күнде Google компаниясында виртуалды машиналардың бағдарламашысы болып келемін. Алматыда қай университетте? Халықаралық ақпараттық технологиялар университеті, ғылыми, ITU. Бұл күні мемлекет басшысының жұмыс кестесі тым тығыз болды. Ассамблея сессиясына дейін тағы 20-дан аса жекелеген кездесу өткізді. Шынар Асанқызы, Жаңа Уақыт. Биыл ел бюджетіне 6 миллиард теңгеден аса Google салығы түсті. Яғни қосымша құн салығы 37 шетелдік ірі интернет компаниядан алынған. Қатарында Apple, Meta, Google, eBay және Amazon сияқты алыптар да бар. Онда сауда алаңдарын тіркеу талаптары жеңілдетілген. Тек мемлекеттік кірістер комитетіне хат жолдаса жеткілікті. Сөйтіп шартты тіркеуден өтіп, қызметін жүргізе береді. Мемлекет басшысының осы күндері Ақшқа сапары жүріп жатыр. Нәтижелі. Кешелі бүгін әлемге әйгілі компания басшыларымен қазақ жастармен кездесті. Жалпы осы сапардан не күтеміз? Осы сұрақты кеңінен талқылау үшін студиямызға парламент мәжілісінің депутаты Ғазиз Құлахмет мырзаны шақырдық. Ғазиз мырза, қош келдіңіз. Жаңа өзіңізді бейне материалдан көрдіңіз. Енді бірінші соңындағы кадрлар кәдімгідей менің жүрегіме жылы тиді. Мемлекет басшысының біздің Digital Nomads дейді, енді біздің сыртта жүрген IT саласындағы жүрген үлкен алпауыт Google секілді жаңа компанияларда қызмет етіп жатқан қазақ жастармен кездесуі. Жалпы енді президент болғалы бері айтып келе жатқан негізгі мәселесі Қазақстанда технократтық ел жасау. Әсіресе жастарды осы озық технологияларға баулу, ел ішіндегі ақпараттық технологиялар жетілдіру мүмкіндігі, жалпы Қазақстанның әлемдік нарықтағы да әсіресе қаржы технологияларындағы жақсы мысалдары бар. IPO-ға шығып жатқан компаниялар бар. Одан тыс енді медициналық саладағы ақпараттық технологиялар бар. Соның бір жаңа General Electric компаниясымен келісімді үлкен бір алғы шарты деп айтуға болады. Бұл енді көбіне көп көрдіңіз бе? Біз енді елдің өзіміздің Қазақстан Қытаймен 1800, Россиямен 7600 шақырым жерді алып жатырмыз. Батыс пен шығысты қосып жатқан алтын көпір іспеттіміз. Сондықтан да Орталық Азия аймағын, әсіресе Қазақстанның соңғы ел ішінде болып жатқан саяси, экономикалық, әлеуметтік реформалардың жүзеге асуы, осындай
үлкен алғы шарттардың, конституциялық өзгерістердің Америкаға мұхит асып, Америкаға барып, осында үлкен келелі бір саясаттағы демократияның жаңа саяси моделін орнату мүмкіндігінің пысықтап жатқан президент көрінісін айтып жатыр. Ең алдымен шетелдік инвесторлар үшін мемлекеттің инвестициялық мүмкіндігінен тыс ел ішіндегі заңдардың тұрақты жұмыс істеуі. Сондықтан да президент өзі мына пандемия соңғы 2 жылда болған аралықта көп мемлекеттік başlar bir-birimen balans tiri formatta balans ornatu mümkündügünden ayrıldı. Bas assambleyaga baruunda negizgi arkauunda jalpı mına soñgu ozuk teknologiyadagı jastardı kazır biz aytıp jatırmız kazak jastar şetelge köp ketip jatır. Solardın igergen potensialını özümüzdün egelimizge kaytaru mümkündügün pısıktau. Sonun jaksı misaldar elimizde Astana Hub degen mekeme de bar. Özümüzdün el ichindegi startaptarda joq emes kudayga şükür bar. Jılda ötkizilätin prezidenttin katısuumen ötetin işşara bar Digital Bridge degen. Yani osunda elektrondık akparattık teknologiyaların bir köprü bizi el ichindegi sol potensialdardı paydalanu öte maŋızdı bolup tur. Tağı da bir bolgan kelisimderdin birinde endi 500 startup mekemesimen birge Kazakstan'da jumıs isteyen startuptardın venture'lı korlarga Microsoft'un özünün zertxanasının açılıwının özü laboratoriyalar bul endi tek qana alğı şarttar go bizde misalı osı rette kündelikti kompüterde qoldanatın softtardın bağdarlamalarımızdın zañdı türde äri aşıq paydalanu mümkündigin prezident özünün berip jatqan jandağı aytqan suhbatında da negizgi özektiligi Kazakstan aşıq demokratiyalı özünün басты талаптарына берік қағидаттарын ұстанатынын. Биылғы жолдауда да көтерілген саяси реформалар соның алғы шарттары. Бұл енді саяси реформа деп айтылып жатыр жағы. Жолдауда көтерілген реформалар. Енді бұл соны насихаттау мүмкіндігі Америкадағы ірі кәсіпкерлермен, трансұлттық компаниялардың басшыларымен кездесу, инвесторлармен кездесу, жолдауда айтылған тағы да бір мәселелердің бірі мысалы Самұрық-Қазынаның жұмыс істеу форматын өзгерту мәселесі. Оны инвестициялық қорға айналдыру мүмкіндігі. Жаңа видеода қарап отырсаңыз, президенттің қасында еріп барған ұлттық компаниялардың тікелей басшылары шетелдіктердің тарапынан мысалы біздің энергетикалық секторға о бастан мұнай газ саласы болсын көптен бері мысалы тау-кен игеру саласына деген қызығушылық артып келе жатыр. Аграрлық сала енді бұл екі бастан қазір азық-түлік қауіпсіздігі тек қана бізде ғана емес бас ассамблеяның өтіп жатқан күн тәртібіндегі өзекті мәселелердің тақырыптарының бірі. Одан кейін тағы да айтылып жатқан негізгі мәселе осы ассамблея барысында бұл білім беру трансформациясы. Мына пандемиядан кейін жалпы бүкіл әлемдегі білім беру жүйесінің оны ары қарай жүзеге асыру форматтары қалай өзгереді. Яғни президенттің айтып келе жатқан адам капиталының сапасын арттыру, еңбек адамдарын баулу, еңбекке жастарды осы күннен баулу деген мәселе жақсы бір ашық көрініс тауып жатыр. Енді қазір бірер сағаттан соң Нью-Йорктегі пікірталасқа мемлекет басшысы қатысады. Ондағы енді екпін салатын дүниелердің бірегей жаңағыдай азық-түлік қауіпсіздігі, жалпы қауіпсіздік, геосаяси жағдайдың реттелуі ғой. Енді Орталық Азияның бір тыныштық, бейбітшілік алаңы іспетте осы бір ерекше бір аймақ есебіндегі өзінің мәртебесін сақтап қалу. Біздің ашық әрі әділ қоғам орнатудағы бұл міндетті түрде жаңа Қазақстанның құру форматындағы бізге осы айналдырған бір аптаның ар жақ бер жағында мысалы Рим папасының келуі, Қытайдың бірінші басшысының келуі, жалпы Рим папасы да өзі пантифик болған кезде де жаңа Ватикан тұжырымдамасын іске асырған адамдардың бірі. Жабық Ватикан банкінің 125 жылда есеп 25 жылда атқан есеп отчеттарын көрсетіп жатыр. Яғни бұл кісілерінде сол реформаларында ұқсастықтың барлығы дәлдігі. Жақсы, Ғазиз мырза, студиямызға келіп біраз мәселенің бетін қайырдыңыз. Қазір 9:45 минутта біздің Жібек жолы World телеарнасынан біз Біріккен ұлттар ұйымының 77-ші сессиясын тікелей эфирден көрсетеміз. Бірге көрейік. Жақсы, сау саламатта болыңыз. Біздің студиямызда болған парламент мәжілісінің депутаты Ғазиз Құлахметов мырза. Елдегі ең нашар жол Батыс Қазақстан мен Ақтөбе өңірінде. Астана маңындағы ауылдардың асфальты да оңып тұрған жоқ. Жалпы жергілікті жолдардың ұзындығы 70 мың шақырым. Құзырлы комитет соның 80% нормаға сай деп отыр. Алайда аймақ халқы қысқаша басқаша жырлайды. Қайткенмен де мемлекет басшысы тас жолдың сапасы 2025 жылға дейін тас түйін дайын болсын деп тапсырды. Нысаналы ағылтар қатады. Ауылы бар, жолы жоқ. Қостомарлықтар қалай күн көрер? Ішкі жолды айтпағанда, мына елді мекенге бастайтын негізгі жолдың өзі жамау.
Костомар Астанадан 26 шақырымдай қашықта. Тақтайдай болмаса да ауылға дейін таш жол төселген. Бірақ ұлтарақтай жер жылда ұмыт қалады. 30 жыл болды осы жол. Оны кішкене нетеді. Грейдер өтет болды, одан басқа түк төстемейді. Ана жолмен деген машинаға жүру деген обал енді. Машинаның жаны жоқ болса да соған обал. Арнайы автобусымыз болды, осы жолдың нашарлығынан қайта-қайта сына бергеннен кейін ол кісіге тиімді емес бізді тасуға. Попутно дейді ғой, попутно жетіп қаламыз. Бағасы қымбат, 500 теңге. Жол азабын 700-ге жуық ауыл тұрғыны тартып отыр. Сүрлеусіз сүрнігіп жүргендер көп. Алматы іргесіндегі қарғалы халқының да халі мүшкіл. Шаңға тұншыққан жұртшылықтың шағымын шенеуніктер елемей келеді. Бірақ құжатқа сәйкес жол 4 рет жөнделіпті. А ертең жауын шашын болғанда бұл жерде шыны керек бір қарыс балшық болады. Мектепке дейін балдар бару мүмкін емес. Даже екі аяқ киіммен барып жүреді балдар. Күре жол күре тамыр іспетті. Бірақ құрақ көрпедей көрініске президенттің көңілі толмады. 2025 жылға дейін жергілікті жолдарды 95%-ға дейін жақсартуды тапсырды. Бұл үдеден әзірге тек Маңғыстау мен Жамбыл облысы шыққан. Тиісті комитеттің мәліметінше ең нашар тас жол Батыс Қазақстанда, ондағы көрсеткіш 39%, ал Ақтөбе өңірінде 66%. Жолдың тозуына себеп көп. Битум сапасыз, су сіңіру технологиясы талабы сақталмайды. Содан көктемде асфальт қармен бірге ериді. Көліктер де шамадан тыс жүк тиеп жүреді. Ал бастысы бастан аяқ бақылау жоқ. Біздің қызметкерлер нысандарда барлық кезеңінде болмайды. Сондықтан да техникалық қадағалау ол бүкіл строительство болсын, құрылыс болсын, жөндеу болсын барлық этаптарында ол қадағалап сол барлық процедураларды сақтау керек. Яғни там бір катокпен бір рет, екі рет қана жүріп өте салатын мердігерлер бар. А технология бойынша оны ол 5-тен 6-дан 7-ден жасайтында стандарт талаптарына сәйкес. Ауыл аймақта айтпағанда республикалық жолдарда да жағдай мәз емес. Мамандар жыл кіргелі сапасын сынап 9000-дай сараптама жасаған. Асфальттың басым бөлігі тегіс емес және қабысуы шамалы. Кем-кетік шығыны 1,5 миллиард теңге. Енді мердігерлер өтеуі керек. Нысаналы ғыл Қанат Еңсебаев, Болатбек Мәліков, Жаңа Уақыт. Бұл мәселеде Жаңа Уақыттың назарында болады, ал біз бағдарламаны жалғастырамыз. Қазақстан жыл басынан бері 3,5 миллион тоннаға жуық астық пен майлы дақыл экспорттаған. Оның тең жартысы Өзбекстанға өткен. Оңтүстіктегі көршіміз бізден 1,5 миллион тонна астық сатып алыпты. Одан кейінгі басты тұтынушымыз Иран. Олардың алғаны 460 мың тоннаға жуық. Әрі қарай тарқатсақ, Тәжікстан 416 мың, Ауғанстан 267 мың, Түркменстан 218 мың, Италия 151 мың тонна астығымызды сатып алған екен. Осылайша Қазақстан 1 миллиард ақш доллар көлемінде пайда тапқан. Бұл тек жарты жылдық көрсеткіш. Елімізден жыл басынан бері 120 мыңнан астам тонна көмір жүк көліктер арқылы көрші мемлекеттерге заңсыз өтіп кеткен. Осындай фактілердің анықталғанын индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі мәлімдеді. Жауапты ведомство осыған байланысты қара отынды автокөліктен шекараға шығаруға уақытша шектеу енгізді. Бұл проблема осы жылдың шілде айында көтеріліпті. Шекараға жақын орналасқан елді мекендердің тұрғындары көмірдің көрші елдерге көлеңкелі жолдармен кетіп жатқанын айтып дабыл қаққан. Министрлік тиісінше шағымдар шеңберінде сараптама жүргізіп, заңсыз әрекеттерді анықтаған. Алдағы жылу маусымында тапшылықты болдырмау үшін отынды шекарадан шығаруға 6 айлық шектеу енгізілді. Бұның теміржол тасымалына қатысы жоқ. Мысалы, Жамбыл облысынан биыл 1 миллион 128 мың тонна көмір шығарылған. Оның мысалы 1 миллионнан асасы мысалы темір жол көлігімен шығарылса, қалған 123 мың тоннасы автокөлікпен шығарылған. Ол ешқай жерде есептелмеген. Сондай фактілерді біз сонымен қатар Түркістан облысында байқадық, Алматы облысында Шемолған және тағы да екінші станциядан. Жауаптылардың сөзінше биыл көмір тапшылығы болмайды. Мәселен, жыл басынан бері сыртқа 12 миллион тоннадан астам қатты отын экспортталды. Бұл былтырғыдан 22%-ға көп. Дәл қазіргі уақытта көмір мәселесі жиі көтерілетін Елордада қарбалас жоқ. Шұбаркөлдің бағасы 13 пен 14 мыңның арасында саудалануда. Көмірге тапшылық болып отқан жоқ биылғы тарапта. Міне, мен жаңа клиентім бартын. Екі клиентім болды бүгінге. Шыбыркөлский уголь купили без ажиотажа. Просто подошел, машину заказал, загрузили и все. 13 мың
500'ге aldım bir tonnası Şibarkül. Sapası kalay? Sapası Porta'sha. Көмірді сыртқа тасымалдаудың шектеу шаралары биыл ғана қолға алынған. Егер делдалдардың жыл басынан бері 120 мың тонна қара алтынды сыртқы елдерге заңсыз саудалағанын ескерсек, өткен 30 жылдағы цифрларды елестетудің өзі қиын. Ерік Нарын, Замир Убайдаев, Бекболат Базарбаев, Жаңа Уақыт. Жекеге сатылып кеткен жайылымдық жерлер қайтарылсын. Түркістан облысындағы Төлеби ауданының тұрғындары жергілікті билікке осындай талап қойды. Айтуларынша, мал жаятын жер болмаған соң төрт түлікті бағу қиындаған. Тіпті ауылдағылардың көпшілігі ірі қара ұстаудан бас тарта бастапты. Өткені соңғы кезде мал жайбарақат жайылудың орнына қорада қамалып тұр. Жайылым жерге жармай отырмыз деген халық президент жолдауынан кейін нақты шешім қабылданады деген үмітте. Бұл Төлеби аудандағы Қасқасу ауылы. Мұнда тұрғындар мал бағудан қалған, себебі жайылым жер жоқ дейді жұрт. Ал елді мекен іргесіндегі төрт түлік жайылатын жерлердің барлығы демалыс орындарына айналып кеткен. Қолдарында госактісі бар арнайы, арнайы шешімдері бар. Не халық малын жайғызбайды, қоршап-қоршап алған, 30 гектарлап, 40 гектарлап, 50 гектарлап қоршағандар бар. Аудан әкімі де айтып отыр, ауыл әкімі де айтып отыр. Біз неше мәрте ұсыныспен халықтың атынан шықтық. Біздің ауылдың малы жасыратыны жоқ, осы жерден мінерге бір 2 километр жерге барады, осы асфальттың жағасымен қайтып келеді, басқа жайылым жоқ. Ана таудың бәрін жекелеп алып қойған. Біз жайында, халық жайында ойлап атқан ешкім жоқ сияқты. Өз күнімізді өзіміз біліп көрмесек, бір жерлеріңіз қайда, жайылымдарыңыз қайда деп сұрап атқан адам жоқ бізден. Ал Төлеби аудандағы Көксәйек елді мекенінде кооператив иелері өздеріне тиесілі жерлерді қайтара бастаған. Бұл президент Қасым Жомарт Тоқаевтың жолдауына орай көтерілген бастама. Елді мекені 168 гектар, мына Сайрамсудың бойы 103 гектар, ауылдың беті 172 гектар. Барлық қосқанда 478 гектар. Сөйтіп ауылдық округтің қарамағына өтіп жатыр енді бұл жер. Төлеби ауданының аумағында 70 мыңнан аса жайылым бар. Алайда мал санына шаққанда 661 мың гектар жайылым керек. Қазір бірқатар өндірістік кооперативтермен меморандум жасап, ортақ жайылым ретінде пайдалану туралы келісім жасалған. Бүгінгі күнге 177 азаматтың 6500 гектар жерді мақсатсыз пайдаланып отырғаны анықталыпты. Жайылым жерлерді басқару схемасын бекітіп алдық. Сол басқару схемасына сәйкес бізде 70254 гектардың 34 мың гектары ауданның ортақ жайылымына кіріп отыр. Халықтың қажеттілігіне қарай сол азаматтардың иелігіндегі жерді біз мемлекет мұқтаждығы үшін мәжбүрлеп иеліктен шығару мүмкіндігі туып отыр бізге. Жергілікті әкімдіктегілер жайылым жерлерді мемлекет меншігіне қайтарудың нәтижесі жаман емес екендігін айтады. Түсіндірме жұмыстарынан соң кейбір қожалық иелері мен кәсіпкерлер жерін аудандық қорға өткізе бастаған. Нұркен Қалижанұлы, Жаңа Уақыт, Түркістан облысынан. Жыл соңына дейін 5 миллион гектар бос жатқан жер мемлекетке қайтарылмақ. Қазір жер-жерде осы жұмыстар жүріп жатыр. Оның механизмі жалпы қалай жүзеге асырылып жатыр деген мәселені талқылау үшін біз студиямызға парламент мәжілісінің депутаты Ерлан Саиров мырзаны шақырдық. Ерлан мырза, қош келдіңіз. Бұл мәселені сіз үшін таңсық емес, кәдімгідей басы қасында жүрсіз. Ауыл аймақтар алып, енді жаңа айтылып қалай қайтарылып жатыр. Қазақстандағы ең негізгі проблема бүгін тағына мынау малдың саны артып келе жатыр. Азаматтар ауыл шаруашылығымен айналысқысы келеді, бірақ ешқандай жағдай жоқ. Яғни жайылым жер жоқ. Өйткені 30 жылдың ішінде мынау атқамінерлер сонымен бірге мынау билікке жақын азаматтардың барлығы осы Қазақстанның ең шұрайлы жерлерін өздеріне алып алған. Бұл жердегі ең өкініштісі, олар сол жерді алып алғанмен қоймай, сол жерді өздері де игермейді, және халыққа да бермейді. Енді сондықта осы мәселені шешу үшін президенттің өзі бұл мәселеге екі рет назар аударған болатын. Сонымен бірге Аманат партиясы, халықтың партиясы ретінде осы мәселені шешу үшін партияның жанынан жер аманат деген партиялық комиссия құрды. Комиссияның құрамында қоғам қайраткерлері, сонымен бірге осы жер мәселесімен айналысып жүрген азаматтар және партияның өкілдері бар. Енді бұл жерді қайтарудың ең негізгі бір механизмі бар. Ол егер жердің жаңағы игерілмей жатқандығы жөніндегі дәлелдер болатын болса, онда сот арқылы қайтарылады. Сонымен бірге екінші бір мәселе, сол азаматтардың өздерімен сөйлесу арқылы олар жерді өздерінің ырқымен қайтарып беруі ықтимал. Бүгінгі таңда екіншісіне сенесіз бе өзіңіз? Мүмкін бе екінші? Бүгінгі таңда мынау жер аманат партиясының жұмысының нәтижесінде дәл қазіргі уақытқа дейін 3,5 миллион гектар жер қайтарылды. Енді бұл
жұмыстың барлығы соның ішінде және сотқа беру арқылы және кейбір азаматтармен келіссөз жүргізу арқылы қазір жүріп жатыр. Яғни Аманат партиясы мемлекеттік органдармен бірлесе отырып, мынау механизмдердің барлығын іс жүзіне асып жатыр. Кейбір азаматтар біраз сөйлесіп келіссөз жүргізгеннен кейін өздерінің әділетсіздік екенін көздері жетіп, өздері қайтарып беріп жатыр. Ал кейбір жаңағы үлкен-үлкен латифундистер бар. Олар кәдімгіше бұл жерлерді қайтармас үшін кәдімгіше күресіп жүр. Сондықтан бүгінгі таңда енді Аманат партиясы осы қандай заңдық және сонымен бірге моральдық механизмдер бар, солардың барлығын іс жүзіне асырып жатыр. Жаңа күресіп жүргендермен қалай? Енді заң аясында, егер мысалы үшінге жер телімі мынау пайдаланылмай жатыр деген жаңа дәлелдеме болатын болса, онда сотқа береді. Сол сот арқылы бір жылдың ішінде ол жердің барлығы мемлекетке дәлелдену керек және онан кейін сот арқылы мемлекетке қайту керек. Ең негізгісі қазіргі таңда осы мынау орта және кіші бизнеске мораторий болған. Сол мораторийдің аясында көптеген осындай жер телімдерін алған мынау жер шаруашылықтарды тексеруге мораторий болған. Президент бұл мораторийді жақында жойды, яғни жер телімдеріне қатысты мынау орта және кіші бизнеске енді мораторий болмайды. Ол жерлердің барлығы жаппай тексерілетін болады. Міне осы тексерудің нәтижесінде менің ойымша тағы да үлкен қомақты нәтижелерге біз жетеміз. Демек жыл соңына шейін жаңағы өздеріңіз діттеген меже 5 миллион гектар қайтарылады. Қазірдің өзінен 3 миллион гектар қайтарылды. Қазір 3,5 миллион гектар қайтарылды. Енді жылдың аяғына дейін 1,5 миллион гектар бар. Менің ойымша бүкіл жаңағы Аманат партиясының ресурстары, мемлекеттік ресурстарды қоса отырып, бұл межеден шығуға болады. Жаңағы бейнематериалда көрсетілген жайылым жерлерге байланысты Түркістанның Төлеби ауданындағы ол мәселеден хабардарсыздар ма? Шындығында да біз Түркістан облысында болғанбыз. Түркістан облысында жер жетімсіздік мәселесі өте өзекті. Өйткені ол жақта халық көп, әсіресе оңтүстік өңірлерде территория аз. Бұл мәселемен облыстық әкімшілікте, сонымен бірге Аманат партиясының облыстық филиалында мынау жүйелі түрде айналысып жатыр. Осындай мәселелерді біз жедел түрде әкімшілікпен, сонымен бірге мынау ауыл шаруашылық министрлігімен осындай мәселелерді кей кездері өзіміз шешіп отырамыз. Өз еркімен қайтару деп айтпалдыңыз ғой, жаңа ырқына көнбей жатса біздің жағдай. Оларды ынталандыру жағы да қарастырған ба? Қалайша? Қазіргі таңда ол жерлердің мысалы үшін игерілмей жатқандығы біріншіден белгілі болатын болса, онда сол жердің халқының өзі де мысалы үшін мына жері бос, мына жері бос, қаншама бұл жердің жаңағы иесінің кім екенін де білмейміз деген әңгімелер болады. Содан кейін біз мына мемлекеттік реестр арқылы сол адамдардың өздерін тауып, сол арқылы мынау жер аманат комиссиясының жанында жедел арна бар. Сол арнаға бүкіл ақпараттың барлығы түседі. Сол жерде жаңағы сараптама жасалады. Сонан кейін мемлекеттік органдарға барып, біз конкрет адамдармен нақты әңгіме жасалады. Демек барлық іс-шаралар іс-шараландырылған ғой, иә? Әрине, жүйелі түрде. Бұл мәселе цифрландырылған. Партияда қазір жүйелі түрде цифрландырылған және әлеуметтік желінің потенциалын жақсы пайдаланады. Жаңағыдай өзіміз біз бердік жаңа уақыттың тілшілері ауылдың маңайына егін егілмеу туралы мәселесіне байланысты. Қазір мынау жер туралы заңда ауылдың 5-10 километр периметрі ол сол ауылдың халқының жалпы пайдаланатын жері болу керек. Баршаға ортақ. Бұл мәселені сол жердегі ауылдық кеңес шешеді. Және ауылдың әкімі өзінің жанынан кеңес құру керек, сол кеңестің шешімі болу керек. Егер мысалы үшін қандай да бір азаматтар сол жерге бұрын егін еккен болатын болса, онда сол жерге парапар жерді басқа ауылдың алысырақ жерден беріледі. Ал сол жердің барлығы жаңағы мынау жалпы меншікке қайтуы керек. Енді бұл мәселені мысалы үшін көптеген азаматтар әлі білмейді. Өйткені ауылдық, аудандық деңгейде әкімдер мынау түсіндіру жұмыстарын жүргізбей жатыр. Неліктен? Өйткені шынын айту керек, көптеген мысалы үшін әкімдердің өздері де сол жаңағы жермен байланысты болуы да ықтимал. Енді былай қарасаңыз, ол ауылға
кірістің бір көрсеткіші ғой, одан да айырылғысы келмейді ауыл тұрғындары да түсінуге болады. Әрине, түсінуге болады. Әрине. Бірақ әлеуметтік әділеттілік деген бар. Әлеуметтік әділеттілік дегеніміз сол жердегі тұрып жатқан азаматтар, олар өзінің малын бағуға және сол малдан белгілі бір игілік алуға құқылы. Сондықтан бүгінгі таңда ең негізгі принцип осы әділеттілік принципі болу керек. Жақсы. Осы әділеттілік принциппен бізде әңгімемізді түйіндейік. Ерлан Мырза, студиямызға келіп біраз мәселенің бетін қайырдыңыз. Әлі де бұл тақырыпқа ораламыз. Рахмет. Жақсы. Студиямызда болған парламент мәжілісінің депутаты Ерлан Сайыров Мырза. Жаңа уақыттың сараптамасы осымен тәмам. Жолымыз бір, ниетіміз түзу болсын ағайын.